Астана күні қарсаңында облыс әкімі Ерік Султанов Ұлы Отан соғысына қатысқан ақ жаулықты ана Валентина Устименконы құттықтады. Батыл жерлесіміз жастығына қарамастан жауға қарсы шығып, бейбітшілік үшін күресті. Өңір жетекшісі қарияға зор ілтипатын білдіріп, бір құшақ гүлмен арнайы сыйлығын табыс етті. Тілшіміз Мағжан Ахмадина тарқатады. Валентина Устименко сұрапыл соғыс жылдары басталғанда небары 19 жаста болған. Медициналық училищені бітіре салысымен жас қыз бірден майдан даласына аттаныпты. Ол 597-ші атқыштар полкының жаралы жауынгерлеріне медициналық қызмет көрсетеді. Қиын кезеңдерді бастан өткерген қарт майдангер ең ауыры көз алдында бірге жүрген достарының өлімін көру дейді. Подбитый танк. Бірде танк жарылып отқа оранды. Сонда ішінде қалып қойған біздің жауынгерлердің бірі шығамын деп дәл қақпасында қыстырылып көз жұмды. Соны көріп есімнен де танып қалдым. Сондай сәтте қасымдағы қыздар үнемі қолдап отыратын. Мен олардың ішіндегі ең жасы кішісі болдым. Сол жерде жүріп Валентина Петровна жұбайымен танысады. Кейін отау құрған. Қазақстанда тұрғандықтан қазақи қонақжайлылықты бойына сіңірген әжей үйіне мейман келгенін ұнатады. Ардагердің хал-жағдайымен танысқан өңір жетекшісі Ерік Султанов қарияны Астана күнімен құттықтап, сыйлық табыс етті. Содан соң өңірде атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырып, жаңалықтары да жеткізді. Облысымызда да бірқатар жақсы жұмыстар атқарылып жатыр. Кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев телекөпір барысында ауыл шаруашылығы комбайндарын құрастыратын зауытты іске қосты. Ол техникалар біздің өңірге өте қажет. Алда тағы бірнеше ірі кәсіпорындарды іске қоспақ ниеттеміз. Соғыс ардагері Валентина Устименко алдағы қыркүйек айында 90 жасқа толады екен. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.